Ақпарат аламанына түскен әр бақтың қосар үлесімен өз орны бар анық. Ал өңірдегі бұқаралық ақпарат құралдар мен мемлекеттік мекемелердің ынтымақтастығы күн санап нығая түсуде. Күрмеуі көп істі шешу үшін бірлесіп білек сыбанып кірісті де. Дегенмен әлі күнге дейін түйткілге толы мәселелерде баршылық екен. Бүгін облыс әкімдігінде осы және өзге де мәселелер жайы сөз болды. Бүгінгі кездесуде бақ пен биліктің бірлігі сөз болды. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сөзінше облыстағы денсаулық сақтау басқармасының жұмысы жүйелі. Дегенмен өңір басшыларының айтуынша әрбір мемлекеттік мекеме кез келген ақпаратты беруге дайын болуы қажет. Мәселен, жұрт арасында жағымсыз жаңсақ пікір тараған жағдайда ақпар бере алатын маман болуы тиіс. Бұл мәселеге тағы да қарау керек. Бұл информационная атака болады. Оны бәріміз түсініп отырмыз. Оны бостан босқа шықпайды. Олар өзінің қазір гибридный войны дейді ғой. Біздің тыныштығымыз көп жерге ұнамай отыр. Сондықтан оған біз дайын болуымыз керек. Өңірдің тыныс тіршілігі мен жеткен жетістіктерін жалпақ жұртқа жеткізу үшін қазынадан қомақты қаражат бөлінген ақ. Алайда ақпараттық сайттар мен әлеуметтік желілердің жұмысы ақсап тұр. Ал аудан атқамінерлер төтенше жағдай орын алғанда жергілікті халықпен жиі түрде байланысуы қажет. Аудандық газеттің беріліп отқан мынау газетке шығаратын мақалалар осы сайттарға, басқа да мынау әлеуметтік желілерге қазіргі уақытқа талабына сай 31 миллион ішінен 1 миллион жасап соған әдемі приложение жасап, интернет версиясын жасап, қоғамға 10 ауданда жасалып отқан жұмысты қашан тарата бастайсыздар? Айта кетер тағы бір жайт, елімізде жыл басынан бері санды хабар тарату желісіне кезең-кезеңмен көшу бойынша жұмыстар жүргізуде. Бұл жаңашылдық біздің Жамбыл жеріне жылдың соңына дейін аяқталуы тиіс, бірақ Шалғайдағы елді мекендер бұл жаңалықтан әлі де хабарсыз екен. Біздің ауылдарымыз әсіресе Шалғайдағы ауылдар әлі күнге дейін баяғы шелекті антеналарды ұстап отырған ауылдар көп. Ал мына аудандардың қазіргі беріліп жатқан мәліметтеріне қарағанда әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға өзіміз сатып береміз деген сандар өте аз ауданға шаққанда. Бір жобаның өзінде 4-5 адамға береміз деп отыр. Ол қаншама халықтың ішінен алған кезде. Соны аудандық осы жаңағы алдағы бюджетке қарап, содан кейін екінші мәселе түсіндірме жұмыстарын аудан бір арнайы топ құрамыз ба, біз ылғи барып отырсақ мамандар жіберіп. Кездесу барысында барлық ұсыныстар мұқият тыңданды, нақты тапсырмалар жүктелді. Сондай ақ бақ пен мемлекет органдарының тығыз қарым қатынасы мен ынтымақтастықта жұмыс істеуге дайындығы сөз болды. Мерей Тоқмолдаева, Аят Асқарбекұлы, 7-7 News.